Все, рахмет, мэр мырза, мінекей ақшаңыз. Жақсы, алып алыңыз, міне. Міне, ана үйді сатып алдым, короче. Ойбай, ақшаңыз қайтып өзіме түсіп кетті. Все, документті алдым. Так, ақшаңызды берейін. Қазір, күте тұрыңыз. Сіз сау болыңызшы, мэр мырза, өзіңіз алып аласыз деген ойдамын. Жақсы, жақсы, сау бол. А, үйді сатып алдым енді, жителді өзің көндіресің ғой. Давай, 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 жақсы. Так, бүгін сол үйді сатып алдым, короче. Ал енді ол үйге барайын. Все, мен мына үйді сатып алдым, короче. Е, не болды? Мен үйіме не істейін деп жатсың? Бұл үйді мен бұзам. Короче, мен бұл үйді сатып алдым. Бұл үйді, короче, сатып алдым. Сол, короче, мынаны бұзуым керек. Бұл жерді бұзып, полный мен бір кішкене дәуірек үй саламын, әйтпесе кузницаға сыймай кеттім. А? Қалай сонда, мен тұрып жүрген шығармын бұл жерде. Сен тұрып жүрсің ба, маған бәрібір. Короче, мен мына жерді сатып алдым, мына территориялардың бәрін, мынаны да. Сол, сондықтан мен үйімді бұзып, осы жерге өз үйімді саламын. Е, қалай сонда саласың? Салмайсың никак. Міне документ, документті көресің бе? Е, қандай документ? Мен өзім үйім, өзім благаш етуім керек шығар. Бұл мен мэрдің артындағы, түсінесің ба, бұл үй. Сондықтан мінекей, маған берді. И енді қош бол үйіңнен. Так, Нурик, сен шынымен бе? Мен сен прикол ұстап тұрған шығар десем, не құры бар үйімнен, е? Қалай сонда құры бар? Мен сатып алдым ғой конкретно. Екі стаққа сатып алдым. Е, бермеймін дедім ба, бермеймін, құры бар. Ал мен бергіземін, түсіндің ба? Мә саған, үйіңді сындырам қазір. Үйіңді сындырып тастайын. Бұңқ. Е, не істеп жатсың, е? Бұл менің өзім сатып алған үйім, сондықтан өзім білемін. Не істесем де, түсіндің бе? Не сындырам ба, өзім білемін. Е, деймін, Нурик! Е, не болды, не болды тағы, не болды? Е, сатып аласың ба? Маған бәрібір, үйімді қайтадан қойып кет орнына. Қоймаймын, қоймаймын. Қазір мен инструменттер алып келейін, күте тұр, ё-моё. Хей, ассалаумағалейкум, достар, сендермен Нурик, қалайсыңдар, достар? Мен жаңа ғана жителден үй сат, мэрдан үй сатып алып едім осы үйді. Бірақ бұл житель маған бергісі келіп тұрған жоқ. Неге екені белгісіз, короче, мен сатып алдым десем де көнбей тұр. Сендер арнаға тіркеліп, лайк басып, менімен бірге бола беріңіздер. Ал ендеше біз кеттік видеоға. Так, в общем, так, мен кузницаға кірейін, заттарымды алайын. Так, хоппа. Так, сандықтан алып жіберейінші. Қазір ашайын. Сандықты ашып жіберейік. Так, мыналарды алайық. И все. Так, сен инструменттеріңді алдым. Енді мен кете берсем болады, короче. Так, есікті ашайын, қайтадан жабайын. Так, в общем, топор, киркамды алып келдім. Е, житель, короче, давай. Мен мына жерді алам болды инструменттерімнен. Өйстіп алып тастайын. Так, енді біраз сағат өтетін сияқты менің ойымша, осының бәрін сындырамын дегенше. Е, Нурик, жай сөзбен айтам. Үйімді қалдыр. Қалдырмаймын, қалдырмаймын. Жоқ, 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 жоқ. Житель, сен мені тоқтата алмайсың, себебі мен бұл үйді сатып алдым. Қанша мың сом ақшаға. Е, Нурик, қоясың ба, жоқ па? Қоймаймын, житель, не істесең де өзің біл. Бұл менің бүгіннен бастап сатып алған нем. Өзім сындырам ба, өзім білемін, короче. Е, қазір мен саған көрсетемін. Көрсет, көрсет, давай. Кетесің бе, өзің біл, маған бәрібір екен. Қой, өстіп сындыра берейін, короче. Эх, қан үйімді бітірдім. Біткен жоқ толықтай, бірақ нормально. Мына жерге заттарым сияды. Кузницада бұндай қатты орын жоқ, ал мынау кеңірек, нормально болды. Все, жительдің үйімді материалдарын қолдандым, өзімдің материалдарымды алып келдім. Все, барып үйге барып кішкене демалып, тағы да бір материалдар заказ беріп салайын. Ей, ей, жительдер, неғып жүрсіңдер сендер? Е, е, кір, е, мен үйіме өтіп кетейін де. Е, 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 неғып өткізбейсіңдер? Е, Нурик, саған жайшылықпен айттық, жительдің үйін қайтар дедік. Жительдің өзі де айтты, бірақ сен оны түсінбедің. Кешір, енді үйің біздікі. Қалай үйің біздікі? Мен ол үйді сатып алдым ғой енді, мен документально менде ғой. Ал сен оны тыңдамадың, сен біздің ауылдың тұрғыны болдың да, и бізге біз сен үйімізді сатып алдың. Енді ол кузницада тұратын болады. Бәріміз кузницада сені кіргізбейміз, түсіндің ба? Е, хотя бы ішіне ноутбугымды алып кетейінші. Алып кетпейсің, түсіндің ба? Ол біздікі. Не, сен ғана ақылды деп ойладың ба, не, а? Үйің қайта, болмаса кузница жоқ саған. Сол новый үйіңде тұра бер, ё-моё, түсіндің ба? Қалай, е? Е, жителдер, ашуыма тиіп тұрсыңдар, кана балтамен ұрам ана мұрныңдарынан. Ұра бер, ұра бер, біз көппіз, әлі де жителдер көп. Ха-ха. Сондықтан аузыңды жап та кет құра бұл жерден. Е, е, мә саған, е, түсіндің ба? Өтем мен, өтем. Е, е, стой, е, қаяққа кетіп баратсың, құры, түсіндің ба? Ё-моё, кузницама кіргізбей тұрмын, қарашы. Аа, өлтірейін ба, а? Сендерді мұрынды, анау мұрындарың тартып тұрып жылайын ба? Е, Нурик, мұрынға тіл тигізбе, түсіндің ба? Осының бәрі ютубың кінәлі, түсіндің ба? Қалай ютубың кінәлі? Я, айырайын ба? Ё-моё, мына бәрілерін өлтіріп тастайын ба? Ё-моелар, блин, мына достар, мынау біз менің кузницама кіргізбей жатыр. Ана жителдің үйін салып беремін ғой қайтадан ше, әйтпесе мыналар. Мен бірақ мен ақшасын беріп қойдым ғой, документально алдым мэрден. Неге бұлар түсінбейді ондайды? Ё-моё, бұларға енді түсіндіру керек қой оны, ёптагеді. Ей, жителдер, міне, менде документі тұр, осы документте бүкілі жазылып тұр. Е, маған бәрібір, сенің документің бар ма, жоқ па, үйіңді қайтар, болмаса кузница жоқ саған, түсіндің ба? Сындырып тастаймыз осы кузницаны, орта басқа үй саламын или өзім үй саламын. Ей, житель, ашуыма тиме, ана киркамен ұрам көзіңе, ана мұрның ішіне тығып алам. Маған бәрібір, түсіндің ба? Өлсем өліп кетейін, бірақ кузница саған бермеймін никак. Сен менің өткені немді алдың, үйімді алдың, енді жетер. Мә саған, түсіндің ба? Мә саған, саған жеткіліксіз бұл ударлар. Мал натуре, алып қойғандай ақ үйім, кіргізіңдер мен үйіме, хотя бы жиһаздарымды алып кетейін. Никак ала алмайсың, жиһаздарын біз сатып, уже OLX-қа қойып қойғанбыз, түсіндің ба? Қалай қойып қойғанбыз? Мен ноутбукты қанша ақшаға сатып алғанымды білесің ба? Маған бәрібір, түсіндің ба? Осы ютуб, ютуб, ютуб деп, ё-моё, сен бүкіл сатып кеттің, түсіндің ба? Қалай сатып кеттім? Мен әшейін үйді сатып алдым ғой, болды ғой, сендерді сатқан жоқпын. Е, конкретно житель, үйін қайтар, сосын кузницадан кетеміз ба, ойланамыз, бірақ жиһаздарың бізде болады. Ё-моё, жителдер, мен ашуыма тиіп тұрсыңдар. Ладно, қазір үйлерін салам, бірақ мен кузницамнан кетесіңдер. Иә, кететін шығармыз, бірақ біз білмеймін, басқа жителдер көнбейтін сияқты. Қалай көнбейді? Қалай көнбейді? Көндіресің, көндіресің, түсіндің ба? Ешек бас, натуре, көндіресің, түсіндің ба? Қазір үйлеріңді сала саламын, сол кішкентай молокосос өртеніп кететін үйлеріңді ала беріңдерші. Ё-моё, қайтадан сындыру керек болды ма? Ё-моё, жителдер, ашуыма тиіп тұрсыңдар. Қазір ше, балтамен, мына балтамен ше, мұрындарыңды кесіп тастаймын ба, мұрындарың пішті жіберемін қазір. Үйлеріңді никак қалдыра қайтармайтын сияқты мыналар. Ё-моё, енді не істесем болады? Не істесем болады дегенде, қазір үйін саламын, сол үйімен бітетін сияқты ғой. Ё-моё, жиһаздары менде болады дейді. Ё-моё, енді не болады? Мә, енді ноутбукқа енді қайтадан алып жүремін бе? Ноутбукты келісуім керек мен. Кроватьты алса, ала берсін, олар арзан тұрады. Енді ноутбукқа келісуім керек мен. Ё-моё, телефон бар, телефонмен монтаждағым келіп тұрған жоқ просто. Телефоным онша монтажға келмейді, сондықтан ноутбукқа керек қой маған. Ё-моё, осылай. Мен видеоны аяқтайтын сияқтымын, әйтпесе мынаның бәрін көрсетіп отыруға желание жоқ. Ал, достар, сіздерге осы видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Мен кәдімгі жыным кеп тұр жительдерге, бірақ амал жоқ, өзім де сатып алып, предупреждение жасамадым, өзімнің де кінәм деген ойдамын. Ал осымен видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Ал енді давайте, достар, сау болыңдар. Мен үйді қайтып істейтін болдым.